Шежірелі тарихы бар Махамбет университетінің түлектеріне арналған диплом табыстау шарасы жалғасуда. Осы жолы өмірлік құжаттарын қос бірдей факультет студенттері алды. Оның бірі ғылымға жаны құмар, есепке жақын физика-математика факультеті болса, бірі әркез тарихтан сыр шертетін, болашақта заң саласында еңбек етер, еліміздің экономикасына үлес қосар тарих, экономика және құқық факультетінің түлектері. Жалпы осы күні 400-ге жуық түлек диплом алып кәсіби өмірге қадам басты. Салтанатты шараға профессор оқытушылар құрамы, университет басшылығы мен ата-аналар қатысты. Жас мамандарға алғаш болып Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек те өз құттықтауын жолдады. Қазіргі таңда президентіміз өзінің сайлау алды платформасында, өзінің үлкен стратегиясында білім, әсіресе жоғары білім, ғылым сұрақтарына өте үлкен мән беруде. Бүгінгі шара тек қана сіздердің қуанышыңыз емес, біздің министрліктің қуанышы, ата-аналардың қуанышы, оқытушылардың, профессорлардың қуанышы. Соны бағалай білейік. Шын жүректен өзімнің атынан, күллі министрлік ұжымның атынан, бүкіл біздің жоғары оқу орындарының атынан, жоғары білім саласының атынан сіздерге үлкен қуанышпен құтты болсын дегім келеді. Осы кезге дейін университет қабырғасынан 100 мыңнан аса маман шыққан. Бүгін олардың қатары дарынды, білімді жас мамандармен толықты. Түлектерге өмірлік құжаттарын білім ордасының басшысы Серғалиев Нұрлан Хабибуллаұлы табыстады. Үлкен өмірге жолдама болған құжаттарын алған түлектерді алда талай белестер күтіп тұр. Дәл осындай алғыс хатпен және үздік диплом иегері құрметті шәкірттеріңізбен Қолдарына диплом алған түлектер қуаныштарын жасыра алмады. Енді олар бүгіннен бастап кәсіби маман. Бірі ұстаз атанса, енді бірі өмірін заң саласына арнайды. Ал Махамбет университетінің түлегі атанған негіздер алдағы қадамдарын жоспарлап та қойған. Ару мен сұлу өздері оқыған мамандықпен тоқтамай, магистр дәрежесін алғымыз келеді дейді. Айта кетейік, қос ару білімде озат университеттің тыныс тіршілігіне белсенді араласып жүрген дарынды жастар. Менде өте қобалжу сәтті, өйткені дипломымызды қолға алып, сондай керемет сәт болып жатыр. Қиын сәттер де болды, бірақ та деген сабақта барлығы осы білім берген мұғалімдерімізге ақсайта өтем осы уақытта деген өте қызықты әрі өте көңілді сәт болсақ десем деп жатыр. Осындай тарихи орында, яғни осындай үлкен 90 жыл тарихы бар Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде оқып жатырғанымыз үшін өте қуаныштымыз. Біздер қазіргі таңда осы бакалавр атауын алып жатырмыз, өзімізге дәрежесін бүгін өте қуаныштымыз. Осы орайда біздер осы оқу ордасындағы оқытушыларымызға, профессорларға өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз. Біліміміз барлығы сол кісілердің еңбегі, сол кісілерге алғысымыз шексіз. Және де осы орайда достарымды, группастарымды өздерінің бүгінгі атаулы күнмен құттықтаймын. Алдағы уақытта диплом табыстау шарасы өз жалғасын табады. Өмірлік құжаттарын қалған факультет түлектері салтанатты шарада қолдарына алмақ. Сандарды сөйлетсек, биыл білім ордасын 2000-ға жуық студент аяқтағалы отыр. Осы орайда үлкен өмірге қадам басқалы отырған жас мамандарға сәттілік тілейміз.